Біз мына жерде келтіру формуласын тоже қолданамыз. Біз мына жердегі синус, косинус 165 градус деп тұр ғой. Біз бұны косинус 180 градус азайтылған 15 градус деп жазамыз, иә? Сонда қазір яқта синус, 8 синус 15 градус өзін жазып қояйық. Енді 180-де бізде функциямыз ауыспайтын еді, иә? Сонда бізде косинусымыз косинус болып өзі қала береді. Косинус 15 градус. Бірақ бізге енді таңбасын тексеруіміз керек. Так, 180 градус дегеніміз бізде міне мына жерде тұр. Минус 15 градус десе, біз минус керісінше былай жылжимыз, иә? Бұл екінші еректе косинустың таңбасы теріс, сондықтан минус алдына шығады. Міне қа минусты шығарып қойық. Енді дальше синус 300 градус. Енді бізде мына жерде формула беріп тұр. 8 дегенді біз 4 көбейтілген 2 деп жазсақ, бізде мына жерде 2 синус 15 косинус 15 дегеніміз формула береді. Синус 2 альфаның. Сонда мына жердегі минус 4-ті өзін жазып қоямыз. А бұл бізде формуламен синус 30 градусты береді. И синус 300 градусымыз өзін жазып қояйық. Болды, енді бізде мынаның мәндері бар, табаламыз. Минус 4 тұра береді. Синус 30 градустағы мәні 2-ден 1-ге тең, ал синус 300 градустағы мәні минус 3 бөлінген 2-ге тең. Бұл жерде 4 пен 2 бір-бірімен қысқаратты 2-ге тең болады. Осы жерден 2 мен 2 бір-бірімен қысқаратты 3-ге тең болады. Ал минус пен минус көбейтіліп плюсты береді, сонда бізде жауабымыз 3-ге тең екен.